Қытайда ұшақ астында қалып қойған 25 адамның 9-ы құтқарылып, дереу жақын маңдағы госпитальге жөнелтілді. Мұны бүгін CCTV телекомпаниясының хабарлады. Төтенше жағдай мамандарының сөзіне қарағанда, тағы 9 адам жоғалып кеткен. Айта кетсек, осыдан бірер күн бұрын елдің солтүстігіндегі Хэлунцзян провинциясының су басып, салдарынан бас аяғы 56 адам шахтада қалып қойған. Олардың 31-і ғана сыртқа шығып үлгерген екен.